Маусымның үшінші жексенбісі медициналық қызметкерлер күні. Кәсіби мереке қарсаңында біздің арнаның тілшілері үшінші қалалық аурухананың гинекология бөлімінде болып қайтты. Емдеу мекемесінің дәрігерлері облысымыздың гинекологиялық ауруға шалдыққан науқастарына сапалы ем көрсетуді басты жолға қойған. Үшінші қалалық ауруханаға қарасты гинекология бөлімінде емделушілерге жедел және жоспарлы түрде ота жасалып көмек көрсетіледі. Мұндағы науқастардың дені жыныстық мүшелері қабынған немесе қиын босанған және бала көтере алмай ем-дом қабылдауға келген жандар. Бұл бөлімшеде оларға көрсетілетін барлық оталар заманауи технологиялардың көмегімен іске асуда. Проблема воспалительных заболеваний. Емханада науқастарға ота жасау және дәрімен емдеу жүргізіледі. Бөлімше гинекологиялық емге қажетті жаңа техникамен қамтамасыз етілген. Соның арқасында оталардың 60%-ын лапароскопиялық әдіспен орындаймыз. Түрлі патология бойынша жатырдың миомасы, аналық без өскіні, аналық бездің склеро және поликистозы, қынап қабырғасы мен жатырдың төмен түсуі бойынша пластикалық операциялар қарастырылған. Отаның барлығы жылдам әрі сапалы жасалады. Емдеу мекемесіндегі гинекология бөлімшесі 40 орынға шақталған. Қазір мұнда 56 маман еңбек етуде. Қызметкерлердің ішінде 9-ы жоғары санатта, 22-сі орта, қалған 16-сы кіші санаттағы дәрігерлер. Бөлімшеде емделушілердің бірі қала тұрғыны Надежда Свербилянская. Маған гинекология бөлімшесінде ота жасады. Дәрігерлер операцияның сәтті өткендігін жеткізді. Барлығына алғысымды білдіремін. Шілде айында гинекология бөлімшесіне ота жасауға арналған тағы екі шетелдік қондырғы жеткізілмек. Бақыт Садуақасов, Вадим Петков, муниципалдық телеарна.